Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Сәтбаев қаласында 5 жасар қызды тәулік бойы зорлағаны мойындаған күдіктіні ашуға мінген қарауылшы соққыға жықты. Жезқазғанның алдағы 3 жылғы даму жоспары аясында көлік жолдарына 8 миллиард теңге бөлінбек. Ерлан Қошанов өндірістік шаһардың тыныс-тіршілігімен танысып, бірқатар маңызды нысандарды аралап қайтты. Жезқазған қалалық мемлекеттік қызмет істері басқармасы басшысының орынбасары қарамағындағылардың кабинетіне бейнекамераны заңсыз орнатқан. Ал Сәтбаев қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары мас күйінде көлік жүргізген. Сәтбаев қаласында 5 жасар қызды тәулік бойы зорлағаны мойындаған күдіктіні ашуға мінген қарауылшы соққыға жықты. Күні кеше бір тәулік бойы ата-анасы іздеген бүлдіршін 50 жастағы азаматтың пәтерінен табылған болатын. Бес жасар қызды зорлады деген күдікпен ұсталған ер азаматты айдауылдың ұрғанын оның әріптестері түсірген. Бүлдіршінге қатысты арам ойын қалай іске асырғанын айтып берген күдікті сержанттың ашуына қатты тиген сынайлы. Мойындау көрсетпелері аяқталып тергеуші бөлмеден шыққаннан кейін қарауылшы азаматқа тап берген. Енді ішкі істер органдарынан қуылған жас сержант сот алдында да жауап береді. Өйткені тәртіп сақшылары оған қатысты қылмыстық іс қозғады. Ал қарауыл қызметінің жетекшілері тәртіптік жауапкершілікке тартылып, тергеуші де осы іспен айналысудан шеттетілді. Еске салсақ, кеше Сәтбаев қаласының тәртіп сақшылары шілденің 23 күні жоғалып кеткен бүлдіршінді 50 жастағы азаматтың пәтерінен тапқан болатын. Күдікті аулада ойнап жүрген 5 жасар қызды су беремін деп алдап үйіне кіргізіп алған болатын. Қызды зорлаған ер азамат оның даусы шықпасын деп басынан ұрған. Қазір зардап шеккен бала ауруханада, оның жағдайын дәрігерлер орташа деп бағалайды. Қазіргі уақытта аталған полиция қызметкеріне қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 362-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Полиция сержанты қызметінен босатылып, қамауға алынды. Қарағанды облысында тағы да қайғылы жағдай. Жанарқа ауданының тұрғыны шайырға толы құдыққа құлап мерт болды. Жергілікті жұртты дүрсілдірген қайғылы оқиға ғаламтор желісін аз уақыт ішінде шарлап үлгерген. 1977 жылғы азамат байқаусызда құдыққа құлап, ішіндегі шайырға тұншығып қалған. Қарамай ыстық болса керек, марқұм шұңқырдан шықпай жатып жан тапсырды. Қазір осы іске қатысты полиция қызметкерлері қылмыстық іс қозғады. Шайырдың үлкен мөлшерде тыныс жолдарына түсуі және онымен көп тыныстауы улануға алып келеді. Барлық ағзасы зақымданады. Ары қарай не болатыны бәрімізге аян. Бұл жерде бәрі шайырдың мөлшеріне байланысты. Ал Жезқазғанның алдағы 3 жылғы даму жоспары аясында көлік жолдарына 8 миллиард теңге бөлінбек. Биылғы жылы мұнда жалпы сомасы 2,4 миллиард теңгеге жұмыстар жүргізіледі. Сондай-ақ мысты қалан денсаулық сақтау саласы да 10 өзгерістер күтілуде. Атап айтқанда, биылғы жылдан бастап мұндағы емханалар мен ауруханалар қажетті жабдықтармен 75%-ға дейін қамтылмақ. Жезқазған өңіріне арнайы жұмыс сапарымен барған аймақ басшысы Ерлан Қошанов өндірістік шаһардың тыныс-тіршілігімен танысып, бірқатар маңызды нысандарды аралап қайтты. Іссапарын республикалық маңызы бар жол мен қала ішілік тас жолдардың құрылысымен танысқан аймақ басшысы тағы да сапа мәселесін бірінші орынға қою керектігін ескертті. Қазір Жезқазған қаласы бойынша бағдарламалық жоспарға жолдарды орташа жөндеуден өткізу, темір жол саласын авиа балансыз дамыту, жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету енеді. Сондай-ақ Қарағанды Жезқазған бағытындағы республикалық маңызы бар жолдың жалпы сомасы 1,6 миллиард теңгеге 156 шақырымын жөндеуден өткізілуде. Қазір Қарағанды облысы бойынша маңызды жол бөліктерін жөндеу мойын алған мердігер компания Жезқазған қаласында да 6 жол учаскелерінің тендерін ұтып алған екен. Бірақ Қазтранс Энергия деп аталатын бұл мердігер ұйымның жұмысына облыс әкімі өзінің наразылығын білдірді. Я знаю, уже сколько километров переделали? Где Акимбург? 6 тысяч квадратных метров. 6 тысяч квадратов уже переделывали. Значит, заставьте все переделывать. Это переделка. Я отвечаю. Хорошо. Іссапар барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов шаруашылық ауызсу тазартқыш мекемелерінде болып, қалаға берілетін судың сапасын тексеріп қайтты. Су тазартқыш ғимараттар Жезқазған қаласында екі кезеңмен салынған. Бірінші кезекті 1967 жылы қолданысқа берген, екіншісі 1987 жылы, себебі қала тұрғындарының саны өсіп, жаңа өндіріс ошақтары салынып, пайдаланылатын ауызсу мөлшері де ұлғайған. Жезқазған қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы апта сайын шаруашылық ауызсу сапасының сараптамасын жүргізіп отырады. Қазір жалпы құны 1,1
5 миллиард теңгені құрайтын тазартқыш мекемелерді қайта қалпына келтіру және жаңғыртуға арналған жобалық сметалық құжаттар әзірленген. Осы ретте аймақтың алдағы 3 жылға арналған даму жоспарында су құбырларын жаңғырту мәселесі де қарастырылған. Когда именно паводок, у нас вода несколько мутнее, но в любом случае мутнее, она в рамках... Да, после нас она все время идет в рамках требований санитарных норм. Mm-hmm. Вот сейчас у нас, например, вода на втором подъеме, то есть подача в город 0,3 миллиграмм на литр, это гораздо чище, чем в Караганде. Вот сейчас... Биылғы жылдың өзінде Жезқазғанда 250 орынға арналған облыстықтарында балаларға арналған мамандандырылған мектеп интернат ашылмақ. Аталмыш білім ордасы әзірге қаладағы бір мектептің ішінде орналасады. Ал 2018 жылы ол үшін жаңа ғимарат салу жоспарда тұр. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жобамен және құрылыс жұмыстарын жүргізілетін орынмен танысып қайтты. Мектептің құрылысына 3,5 гектар жер қажет. Алайда қазіргі таңда осындай үлкен аумақта тек жобада белгіленген жерде ғана болып тұр. Ғимарат 900 оқушыға шақталған құрылыс жұмыстары 2019 жылы аяқталады деп күтілуде. Хорошего, подходящего, большого именно для территории этой школы подходящего нет. И поэтому вот остановились на этом участке. Здесь планируем построить на 900 мест. Школа будет у нас трехэтажная. На территории школы предусмотрено и футбольное поле, и баскетбольное, и волейбольное поле. Место для вот игровых занятий. Денсаулық сақтау саласында да оң өзгерістер орын алатын бұл қаладағы санитарлық автопарк 100%-ға жаңартылады. Аурухана қалашығы қайта қалпына келтіріп, Жезқазған қалалық емхананың бас корпусы күрделі жөндеуден өткізіледі. Мемлекеттік жеке меншік серіктестік шеңберінде орталық аурухананың ғимаратында балалар нейро оңарту орталығы ашылады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында Жезқазған жылу электр орталығы жаңа турбогенераторын іске қосу, жылу жүйелерін жаңғырту және қайта қалыпқа келтіру жұмыстары да жүргізіледі. Ал қаладағы тұрғын үй қосылатын 36,4 шақырым коммуникациялар салынып, 44,7 000 шаршы метр үй салынады деп күтілуде. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал Жезқазған қалалық мемлекеттік қызмет істері басқармасы басшысының орынбасары қарамағындағылардың кабинетіне бейне камераны заңсыз орнатқан. Ал Сәтбаев қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары мас күйінде көлік жүргізген. Осынау тәртіп бұзған шенеуніктерге облыстық әдеп кеңесінде тиісті жаза тағайындалды. Сәтбаев қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Мылтықбай Серікбаев қарамағындағылардың кабинетіне рұқсатсыз бейне камера орнатқан үшін айыпталды. Жиын барысында анықталғандай, камера дыбыссыз тек бейнені ғана жазады екен. Мұндай құрылғылар жемқорлықтың алдын алу үшін ғана қойылады. Со слов руководителя ВВД Сатаева, Серебраева, он объяснял это тем, что у него есть информация о том, что его подчиненные берут материальное вознаграждение, подарки одного работничка. Ал мекеме қызметкерлері басшыларының камераны ешқандай ескертусіз қойғанына және қарамағындағыларға сенімсіздік білдіргеніне наразы. Заң бойынша мемлекеттік мекемеге бейне камераны арнайы органдардың рұқсатымен ғана қояды. Бұл заңдылықты басшылар мүлдем ескермеген. Мен өзім осы Аликулова 20 жылдан бері тоже қызмет істегенмін, оны мен оған сенген жоқпын. Осы себептен жалпы ол қызмет кабинет есептелмейді. Екі кабинет, бір кабинет, екі кабинет шығады. Оқша обзор болу үшін сол рабочий кабинетте тұрған камераны мен келесі екі кабинетті ақау жасау үшін перустановка жасап басқасын орнаттық қойдырдым жаңа. Әдеп кеңесінің мүшелері негізсіз бейне бақылау жүргізген мемлекеттік қызметкерге қатаң сөгіс жариялады. Жақсы, ондай болса мен қатаң сөгісті ұсынамын, дауыс берулер ұсынамын. Жақсы, қатаң сөгіс бірден бір ауыздан қолданды деп санаймыз, ондай болса келесі тәртібі қаралған шенеунік Жезқазған қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Асыл Әлсейітов. Тәртіп сақшылары айыпкер азаматтың көлікте ішімдік ішіп алып жүргізгені үшін әкімшілік хаттама толтырған. Постановлением суда от 5 июня 2017 года Әлсейітов признан виновным. 2017 жылғы маусымның 5-ндегі сот қаулысы бойынша айыпкердің заңды бұзғаны үшін 3 жылға автокөлік жүргізуге шектеу қойылды. Қызметтік тексеріс барысында кінәлі өз айыбын мойындады. Бұл жолда айыпкерге қатаң сөгіс жарияланды. Ал облыстық әдеп кеңес мүшелерінің айтуынша, бүгінде шенеуніктерге тәртіптік жаза қолдануда жаңа ережелер қарастырылып жатыр. Шенеуніктер өрескел түрде тәртіп бұзатын болса, жазаны қатаңдату қажеттігін өткен жолғы жиында қарастырғанбыз. Онда тіпті жұмыстан шығаруға дейін барамыз.
Сонымен қатар келесі әдепсіздік жасаған Нұрауданы Кертінді ауылының әкімі Еркін Оспанов. Маусымның 8-інде Киевка елді мекеніндегі жанармай құю бекетінде ауылдасымен келіспей қалып, екеуінің арасында араздық шиеленіске ұласқан. Кертінді ауылының әкімі қызметтік әдепті бұзды деп айыпталуда. 15-20 секундтік қол не болған сәт. Мен оқысын боқтаған жоқым, ұрған жоқым, жағасынан да алған жоқым. Просто арамызда түсініспеушілік болған шығар деп ойлап, оқысын мен бұлай жазады деп тойлаған жоқым. Өйткені жаңа мына сағат айтып өтті. Бұрыннан арамызда кішкене не бар. Осыдан 3-4 жыл бұрын қоғамдық кеңесте болғанда мен қайта қайта неге салып сені шығартамын деп өзінен өзі бір жер мәселесі жөнінде бір келіспеушілік болған. Содан мен соныма түсіп алды ол кісі. Әдеп кеңесінде кеңес мүшелері Еркін Оспановты қызметіне сай емес деген баға беріп, қатаң сөгіс жариялады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда көлік ұрлығына қатысы бар деген күдікті қолға түсті. Павлодар қаласында жоғалған Мерседес маркалы автокөлікті мас күйінде жүргізген азаматты қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері тұтқындаған. Куәгерлердің айтуынша, ішімдікке сылқия тойған жүргізуші тіпті полицейлерден қашып құтылуға да тырысқан. Бірақ тәртіп сақшылары дер кезінде әрекет етіп, оқыс оқиғаның алдын алды. Қала тұрғындарының бірі түсірген мына әуесқой бейне жазбада полицейлерге қарсылық көрсетіп жатқан күдіктіні анық байқауға болады. 21 шілде күні жергілікті полиция бөліміне Крылов көшесіндегі аулалардың бірінде ішімдік ішіп отырғандар жайлы хабар келіп түседі. Жедел әрекетке көшкен патрульдік полиция қызметкерлері қарсы көшенің бойына Мерседес көлігін тоқтатады. Мас күйінде көлік тізгіндеген тәртіп бұзушының құжаттарын тексере келе тәртіп сақшылары оның жүргізуші куәлігінің жоқ екендігін анықтаған. Ал ол тізгіндеген Мерседес маркалы темір тұлпар 2016 жылы Павлодар қаласында жоғалған автокөлік болып шықты. Қазіргі таңда аталған іс бойынша тергеп тексеру шаралары жүргізіліп жатыр. Күдіктіні қолға түсіргендер полиция сержанттары Ақыл Серік Төлебаев пен Арман Біләліфтар. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 346 бабына сәйкес көлік құралдарын басқару құқығынан айырылған алкогольдік есірткілік масаң күйдегі адамның көлік құралын басқару 500 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 300 айлық сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартуға, не болмаса 90 тәулікке дейінгі мерзімге қамақ қалуға жазаланады. Ал Балқаш қаласында профилакторий шипажай аумағында бір топ демалушысы бар қайық аударылды. Оқиға шілденің 21-інде болған. Облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағының мамандары оқиға орнында Вейлбот 47 шағын кемесінің қатысуымен орын алған оқиғадан зардап шеккендерді құтқарып алды. Анықталғандай аударылған қайықтағы 7 адамның барлығы Теміртау қаласының тұрғындары болып шықты. Суға түсу маусымы басталғалы аймағымызда 23 адам суға батып көз жұмған, оның ішінде 7-і бүлдіршін екен. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда едәуір артық. Мәселен, 2016 жылы шомылу маусымы барысында 19 адам суға кеткен. Төтенше жағдай қызметкерлері қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін демалушыларға суға түскенде тиісті ережелерді қатаң сақтауды ескертеді. Қарағанды облысы тарихи-өлкетану музейінің 85 жылдығына арналған облыс музейлерінің апталық акциясы аясында Осакаров ауданының көрмесі жұмысын бастады. 25-31 шілде аралығында өтетін көрмеге Ұлы Отан соғысы жылдарындағы құжаттар, ордендер, медальдар, тұрмыстық заттар және күмістен жасалған бұйымдар қойылған. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың туған жер бағдарламасы аясында Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану музейінің 85 жылдығына арналған музейлер апталығы жалғасуда. Бұл жолы Осакаровка ауданы, Осакаровка ауданы кеше және бүгін тақырыбында көрмесін ұсынды. Экспозициялық кешен арнайы қоныс аударушылар, Ұлы Отан соғысы, тыңайған жерлер және Осакаров ауданының ірі өнеркәсіптері деген тақырыптарға бөлінген. Көрмеге 200-ден астам экспонаттар ұсынылды. Ең көнелері 19-шы ғасырдағы самаурын, бөтігі және 1816 жылғы Валдай қоңырауы. Көрмеде біз Осакаров ауданының тұрғындарының тұрмыс тіршілігін, өлке тарихын экспонаттар арқылы көрсету арқылы көрме ұсынып отырмыз. Көрмеде алғашқы адамдардың қаруы, Ұлы Отан соғысына арналған тың және тыңайған жерлерді игеруге арнайы қоныс аударушыларға арналған және қазіргі Осакаровка ауданының кәсіпорындарының өнімдерін ұсынып отырмыз.
Мұражай біздің өткеніміз бен бүгінімізді терең тануға, ұлттық сана сезімді қалыптастыруға, рухтың дамуына және тарихымыз бен егжей-тегжейлі танысуға мүмкіндік беретін мәдени орын. Осакаевка ауданына барып көрмесем де, көрмеде ұсынылған экспонаттардың арқасында өлкенің тарихымен толықтай таныстым, дейді қала тұрғыны Жанат Абдрахман. Осакаевка өңірінің музейіне ашылуына келуім бірінші рет. Өзім Осакаевка ауданында болғандай сезіндім. Себебі керемет экспонаттарды бүгін көрермен назарына ұсындым. Ең ерекше, әрине ең біріншісі ол осы Осакаевка өңірінде шығарылатын өнімдерді шығарғанда өте қуанып таң қалдым. Келесі ол қазақтардың бұрынғы заманда қолданған заттарын көрдім. Және де соғыс заманында әр адамдардың қолданған дүниелерін көріп таң қалдым. Осакаевка ауданының көрмесінің ашылғанына 5 жыл. Аз уақыт ішінде мұражай көптеген тарихи жәдігерлермен толықтырылған. Көрменің ашылу салтанатына жиналған тұрғындардың қарасы қалын. Осакаевка ауданы кеше және бүгін атты көрмесі ағымдағы жылдың 25-31 шілде аралығында халыққа тарихи терең түрлі экспонаттарды ұсынбақ. Айдана Неспай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзің тұратын қаланың ауданның дамуына үлес қос. Қарағандыда алғаш рет азаматтық бастамалар күні акциясы ұйымдастырылады. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру бағытында қолға алынған бұл шараға кез келген қала тұрғыны қатыса алады. Айта кетейік, бұл күні облысымыздың барлық қала, аудан, ауыл тұрғындары аймақтың дамуына қатысты өз жоспарларымен және тың жобаларымен бөлісе алады. Келіп түскен барлық ой-пікірлер қаралып, үздік деп танылғандары елбасының рухани жаңғыру бағдарламасына енгізілетін болады. Қарағандылықтардың назарына азаматтық бастамалар күні ағымдағы жылдың 28 шілде күні Гоголя көшесі 31-204 кеңсе мекенжайы бойынша өткізіледі. Туған жердің болашағына бейжай қарамайтын кез келген аймақ тұрғыны сағат 10:00 аралығында жобалық кеңсеге келіп өз бастамаларын ұсына алады. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымызды толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіздер.